Assalamu alaikum, hürmetli көрермен, мыңайдан да қадірлі болған Рамазанның қарсаңында көк түркінің ең негізгі мерекесі, күн мен түнге сәйкес Наурыз мерекесі қарсаңында Түркістан газеті бүгін ерекше дәм ұсынып, ерекше бір ауызашар ұйымдастырып жатыр екен. Мәлік, ассаламу алейкум. Уа алейкум ассалам. Ниет қабыл болсын. Рахмет, рахмет. Мәлік, ендеше дәл бүгінгі жиынның, дәл бүгінгі шайылған ақтастырханның қонақтарының және ол бүгінгі жалпы отырыстың мәні мағынасы жайында өзіңіз бір екі ауыз айтып өтсеңіз. Мына барша түркістандықтарды, жалпы қазақ елін мына ұлыстың ұлы күні Наурыз мерекесімен құттықтаймын шын жүректен. Осы жыл бастауы, жаңа жыл жақсылығымен келсін, әрбір шаңыраққа құт берекесімен келсін. Мынау енді біздің Түркістан медиа жауапкершілік шектеу серіктестігі, оның құрамында Түркістан газеті бар, қазақ тілінде шығатын. Түркістан деген өзбек тілінде шығатын газетіміз бар. Сонымен бірге мына Сауран ауданы құрылып жатқан кезде біз енді Саурандық ең жалыспаған ауылдар ғой, енді 12 ауылдық округ. Сауран газетін ашқанбыз өзіміздің ұжым. Мінекей сол биыл мына 3-ші жыл. Жыл сайын өзіміздің дәстүр бойынша әріптестерімізді шақырып, осылай бір ауызашар жиын өткізіп тұратын едік. Биыл енді мінекей ұлыстың ұлы күнімен тұспа-тұс келіп тұрған қасиетті мерекеде біз Сауран ауданының бір зиялы қауымын шақырып, ол кісілерге бір дастархан жайып, өзіміздің бір ниетімізді білдірейік деген мақсатпен бүгін ауызашар жиын өткізіп отырмыз. Сол негізгі мақсатымыз, бағытымыз осы ауылдың, ауданның зиялы қауым өкілдерімен тағы да тереңірек танысып, ынтымағымызды, бірлігімізді нығайта беру. Сол ауданның дамуына бізде енді өзіміздің тараптан, біздің осы Түркістан медиа жауапкершілік шектеулі серіктестігінің ұжымы бір үлесін қосса деген ниет. Осындай ниеттен туындаған әрекетіміз. Ниеттеріңіз қабыл болсын иншалла. Алла тағала сауаптан жазсын. Мынау пайғамбарымыз хадисінде айтады ғой, кімде кім ораза ұстаушыға ауызын аштыруға соған жәрдем берсе, ауызын аштырса, соның ораза ұстағанымен сауап болады дейді. Алла тағала сауаптарыңызды еселесін. Мынау қасиетті айда жасаған әрбір амалдарыңызды еселеп, жалпы жеп ішуден тыйылу дейміз ғой, дұрыс шарты сондай негізінен. А бірақ нағыз қабыл болатын пайғамбарымыз хадисінде айтып кеткен бұл Рамазан оразасы, пайғамбарымыз хадисінде айтқандай Алла үшін дейді. Бүкіл адамның, бүкіл адамзаттың іс әрекетінің барлығы, жақсылықтарының барлығы өзі үшін дейді да, а бірақ мынау ораза мен үшін дейді Алла тағала Құдіс хадисінде. Яғни мен үшін тұтты, оның сыйын тек қана мен берем дейді. Пайғамбарымыз хадисінде есеп қисап кезінде Аллах тағала оразаны тоқтатып қоя деген. Оразаны тоқтатып қойып, мен оразаның сыйын тек қана мен өзім берем деп. Сол үшін Аллах тағаланың осындай керемет сыйына әрқайсымыз иншалла лайықты болуымыз керек. Мынау екі қуаныш бар дейді ғой мұсылманның. Біріншісі ауыз ашар кезіндегі қуанышы, екіншісі ертең Алланың құзырына барған кездегі Алланың берген сыйымен қуанышы дейді. Сол қуанышқа бәріміз аман есен басымыз түгел болып жете берейік. Мынау жәннаттың да Құранда айтады 8 есігі бар дейді. Сол 8 есігінің бірі Райян деп аталады дейді. Сол Райян деген есікке тек қана ораза ауыз бекіткендер ақ кіреді дейді, басқа ешкім кірмейді дейді. Дұрыс, Аллах тағала баршамызға сол Райян есігінен жәннатқа кіруді, бұл оразаның айтып жатырмын ғой, бұл дүниеге де пайдасы бар, ертең ақиретке де Алланың алдына барған кезде де пайдасы бар. Бұл дүниеге қандай пайдасы бар? Бұл дүниеде сіз өзіңіздің нәпсіңізді тәрбиелейсіз, өзіңіздің жаман қылықтарыңызды, жаман істеріңізді тәрбиелейсіз. Мынау Рамазан айы негізінен толығымен мектеп оқу айы ғой негізінен. Біріншіден сабырлыққа үйретеді.
сабырлыққа үйретеді. Пайғамбарымыз хадисінде айтады, "Ас-саумы нисфу сабыр" дейді. Мынау оразда сабырлықтың жартысы дейді. Пайғамбарымыз айтады, "Біреусе мен кеп ерексе, сен оразамын деп айт, оны ерексіпе" дейді. "Сен даусын қатты шығарып сөйлеме" дейді ораза уақытында. Сосын барып, "Өтірік сөз, жалған сөздер айтпа" дейді ораза уақытында. Пайғамбар ғалым кісілер айтады, "Сабырлықтың 3 түрі бар" дейді. Сабырдың 3 түрі бар дейді. Біріншісі құлшылық, ғибадатта сабыр ету дейді. Екіншісі мынау адамның басына келген сынаққа сабыр ету дейді. Үшіншісі тағдырына сабыр ету дейді. Мынау екеуін сабыр етеміз Аллаға шүкір осы оразада. Мынау үшіншісін осы оразан аман есен сабырлықпен ұстап шықсақ Аллах Тағала біздің жүрегімізге тыныштық беріп қояды деген ғой. Тағдырымызға сабыр ете дегеніміз ғой. Аллах Тағаланың бізге пешенемізге жазып қойған тағдырына сабыр етеміз. Бұл тағдыр дегенде адамдар әртүрлі түсінеді. Мен Аллах Тағала істесем де, әрекет жасасам да, әрекет жасамасам да береді ғой деп. Жоқ, әрекетіңді толығымен жаса, соңғы дәрежесінде жаса. Ары қарап Аллах Тағаланың соңғы нәтижесін Алладан күт. Әрекетін жасамай азынан кешке шейін үйде аяғын аспанға көтеріп жатып, мен тағдырыма разымын деп айтқан нағыз ақмақ адамның сөзі бұл. Иә. Мұсылман адам әрекетін жасау керек, жұмысын істеу керек, барлық жағынан мықты болу керек қой мұсылман адам. Тек қана құлшылық ибадат жағынан емес, қазір күнде білім жағынан, ғылым жағынан, ал технология жағынан, барша жағынан мықты болу керек. Бірақ соның барлығын бір дұрыс, адал, мынау еліме, жеріме пайдалы болсын деп істететін нәрсе ол жүректегі иман екен ғой. Сол жүректегі иман болмаса, анау алған білімі, жаңағы ғылымы, технологиясы ол тек қана қасындағы адамдарға зияны тие деген. Яғни тек қана өзі үшін істеп, қасындағы адамдарға зиян тиюден басқа ешнәрсе емес деген. Сол үшін әр қазақтың жүрегінде Аллаға шүкір иманымыз бар ғой. Ертең Алланың алдында есебіміз бар. Алла Тағаланың алдында әрбір нәрсеге есеп береміз деп жүрегімізбен бекіткенбіз. Аллах Тағала оразаларымыз, тілектеріміз қабыл етсін. Алла разы болсын баршаларыңызға. Осындай дастарханға қонақ шақырғандарыңызға, ниет еткендеріңізге Аллах Тағала разы болсын. Аман есен Рамазан айын оразасын ұстап шығайық. Қазақ еліміз жасай берсін. Мынау осы кең байтақ елді ойлайтын, қорғайтын ер жігіттеріміз, жастарымыз көбейе берсін. Соған ақыл кеңес айтатын ақсақалдарымызда сөздері көп болсын, жақсы әңгімелері көп болсын дейміз. Аллах Тағала қабыл етсін иншалла. Жақсы болсын. Мына әр кездердің өзінде заманына қарай Құдайға шүкір Алланың мынау назарында болғаннан кейін қазақ елі қазір өзінің тарихи салт-дәстүрді жаңартып жатыр. Мына жарқынның дәлелі осы тәуелсіздіктен кейін әр ұжымдарда осы ауызашар беру дәстүрі қалыптасты. Мына кезіндегі коммунистік еңбек газеті, қазіргі кейін Түркістан газеті, қазіргі мына мәліктің басқарып отқан мына Сауран газетіміз ауызашар бермек түгіл газеттің редакторы ауызашарға қатысып, жаназаға қатысса партияның бюросында қарайтын. Неге жаназаға қатыссын деп. Бұл да бұл діннен кішкентай ділден айырылып қалған белгісі еді. Қазір Құдайға шүкір мінекей мынау қаламы қайырымды қаламгерлер, халықтың не дейді керуен жүгін арқалаушылар осындай үлгі өнеге болып, міне былтырда беріп естім мен, осы жылда да беріп келе жатыр. Оны именно биыл атап зиялы қауымға ауданымыздың берем дегендеріңе мына ниеттерің қабыл болсын мәзінәлі. Қаламдарың шүкір болсын. Мынау халықтың ақиқатын айтатын, халықты жөнге кәдімгі ақыл парасатқа, имандылыққа қарай бейімдейтін рухани алаш кәдімгі көсе махмет айтқандай халықтың әрі көзі һәм құлағы бола беріңдер. Түркістанда түмен бап, отырарда 30 бап, баптардың бабы арыстан бап бап демекші. Осы Әзірет Сұлтан бабамыз бен Арыстан баб бабамыздың мазаратының айналасында жатқан хандар, билер, болыстар, датқалар, ел үшін, жер үшін шейіт болған батырлар, барлығы біздің осы қазіргі бейбітшілік өмірімізге атсалысып жұмыс жасап кеткен кісілер соның бәрі. Қандай осы мұсылман мемлекетінде оның ішінде қазақ
atasını izlese osu Hazret Sultan'ın aynılasından tabadı. Biyil tağı da 8 mayda Karaganda oblısından bir qavım elgele atır. Atamızı taptık, babamızın şejiresini bildik. Barlığı tüldendi. Niyaz Batır deyitin Batır osu Türkistan ülkesini baskargan eken kezinde sonu osu Hazret Sultan'dan taptık dep. Hakikat sonunda bizim el üç yerde eken Köktas. Bırak endi keşe Köktas'ta astan kestengi çıkardı osu Türkistan kalası kaytadan ары көшүрдү, бери көшүрдү. Со кездеги көктастардын баарлык бизге азыр деп окуп бийик кылсыйбыз го. Ол энди узундан жаңа азыркы Абылай Батырдын, Абылай хандын жаңа көктасындай болгон экен. Онун көбүсү менен де ойлойм да. Со кезде биздин агаларыбыз, акелерибиз баары ошондой сүхбат курган кезинде алардын баарлыгы колптастын баарлыгы анда неге фундаментке куйулуп кетти деп. Булужник тас уксатып да. Son elde bolsa zirttesi bir talay adamlardan ışırdı babalar çıkarttı. So babalar izmen geliyatırmız var. Buna Cibekcioğlu biz buna Özbekistan'ın tuşundan bergare geldim mi desek o Kıtay'dan bergare geliydik onu. So biz Cibekcioğlu'nun boyunda jatkan soğunga kalaşıklarının birimiz endi. Sauran, ondan ki Sığanak argaray paştı işte. Çok koyundu kala. Yeğen mıkta kalaların biri. Sonun yerinde Sauran gazetinin birinci redaktörü oturdu kasımızda. Sonan kiyin redaktörler mekeme oturmanındı. Bolen Türkistan men Sauran'dı iki bölügü bolmaydı. Ütkeni birin-birinde neyin çalışkan el bolgandan kiyin. Bizden osu bir dastarkanın basında osu ak dastarkandağı osu neyin berliğin bölüsü degen söz. Bol bizden antımağımızdı bildiret.